Қазақта көрші ақысы, тәңір қақысы деген сөз бар. Халқымыз барын көршісіне беріп, мал сойылса да той томалақ болса да бірінші көрші қолаңдарын шақырып сый көрсеткен. Көршімен татулық, аралас құралас болу ол да өмірдің бір қызығы. Ең бастысы осындай татулықты отбасындағы бала шағаңда көріп, тәлім тәрбие өнеге алып өседі. Мұндай ұлағаттылық біздің ұлттық тәрбиемізде бар, қанымызға сіңген. Қазаққа өзге ұлттардан айрықша көрсететін тәрбие. Сондай көрсе қызығарлық Қытай бірлігі жарасқан ауылдың бірі ынтымақ елді мекенінің тұрғындары. Бәріміз бірге қайда той болсын, не болсын, праздник қалың не болса да, мейрамдарда біргеміз, айтта да, оразада да бірге оразада тұрстаймыз, алышарда да бірге отырамыз, бәріміз бір-бірімізді қалдырмаймыз. Көршінің айтқаны қабыл, өтініші орындаулы халық үшін болжымассаң. Қатар отырғанда көршілік сыйластық, көшкенде қимастық осы адамдардың бүтіндік, бірлік, ынтымақтастық қазақы ереженің мызғымас одағын көрсетеді. Көршісі жақсы болса, ол біздің көршіміз ғой деп мақтан тұтады, құдайы көршіміз деп ардақтайды. Көрші ақысы, тәңір ақысы дейді, көршілермен жақсы болған жақсы, тату болған жақсы. Ана бір жағдай болып қалса, мысалға туған туысқаныңды тез келе алмайды, а көрші бірінші келіп болса, сондықтан осы көршілермен өте жақсымыз. Не бүгін неке көршілерім бәрі алтын касамызға жиналып отырмыз. Осы алтын касамыз ойнап жатқан кезіміз уже 98 жылдан бастап екен. 98 жылдан бастап, міне 16 жыл болыпты. 1000-нан бастағамыз. Жақсы көршілеріміз бәріміз. Келіндер менен үлкен апалар мен құрдастар болып келе жатырмыз. Тәтті-тәтті өмір сүріп. Мінекей кассаның несінде де шай ішіп отырамыз, әндетіп отырамыз. Алматыға жақынбыз, шетінендерге жақынбыз, пенсияға шығып алып, немене бағып отырмыз. Армысыздар, алыстағы ағайынан қасындағы көршісін артық көрген кең пейілді қазақ халқым. Бұл өздеріңізге арналған айтымар бағдарламасы. Бүгінгі тақырыбымыз күнделікті жүзбе жүз кездесіп, аман саулық сұрасып, туыстан да етіне араласып кеткен көршілер туралы болады. Тәртеген сайын. Мына араласқанды өзің қатарласы зейді кесін. Ішіне мына кремнің саламыз. Айналып келгенде мейімше адамға байланысты ол. Ол 21-ші ғасыр болсын, 19-ші ғасыр болсын, адамның пейіл түзу болса, мейірме түссе көршісіне сыйласуға болады. Текстеп ішін шығарып аламыз. Көрші ақысы, құдай хақысы дейді халқымыз. Бұл сөздің төркініне терең үңілсек, құдай қосқан көршінің артықшылығы мен сыйластығының қашық жерде тұратын бауырларыңнан да жақын көрінетіндігін байқаймыз. Яғни, басың ауырып балтырың сыздаса да, қуансаң да қайғырсаң да көршіңмен ортақтасатының белгілі. Олай болса, көрші қолаңмен тату-тәтті өмір сүріп келе жатқан алғашқы қонағымызды таныстырып өтейін. Шәрипа Мәкеева. Қош келдіңіз, Шәрипа апай. Шынымен де соншалықты тату-тәттісіз бе көршілермен? Құдайға шүкір. Қазақта айтады екен ғой, үй сайлама көрші сайла деп. Ол жаққа да барғанда өзі Алла Тағала сұрайды екен, көршіңмен қалай тату болдың ба деп.
Сол айтқанда енді көрші қақысы, құдай қақысы деп, жаңа тәңір қақысы деп өзің айтып кеттің. Көрші деген енді қазақта бір жақсы мақал бар. Туыс жақын ба, жүріс жақын ба дейді. Туыс әрине жақын ғой, бірақ жүрісі жақын, таңертең ерте тұрғанда көретін, жатарда көретін, күндіз көретін көршің арасында да туысыңнан да жақын болады. Бала кезімізде аңғармаппыз. Туған туыстың ортасында көрші қалаң, кейіннен келін болып түскеннен кейін байқадым да, осы 20 жылдай біз Семей өңірінде өмір сүрдік, сол жақта тұрдық. Сонда байқағаным жаңағы Күлсім тәте, Тұрсынхан тәте деген, және Монғолиядан келген бір Әмина деген тамаша көршіміз болды, күні бүгінге дейін араласып тұрамыз. Сол кісілер жас үлкен болса да, сол кезде маған ақылшы ретінде, тіпті дос, жеңге ретінде сондай көмектерін беріп, бір-бірімізбен той томалақ қана емес, күнделікті бір жақсы дәмді тамақ жасасақ, бір-бірімізді шақырып жататынбыз. Міне енді осы Алматыға да көшіп келгенімізге 20 жылдан асты. Қазір де Құдайға шүкір, көршілеріммен мақтан алам. Сол Сұлтан Данаш деген бір жақсы көршім бар, Айгүл деген келініміз бар. Тумаса да туғандай інімнен артық көрем десем енді артық болар, бірақ туғынмаса да туғандай ініме пара-пар. Тіпті інілерім айта алмай жатқанымды сол Сұлтан мен бөлісіп отырамын. Ал енді Құдай қосқан іргемді оң жағымда Жүкең мен Айтжан деген көршім бар, өзім сияқты ұстаз, пенсионер. Сырласып отырамыз, балаларымыздың жақсылығын айтып мақтанып отырамыз, кемшілігі болса кішкене бірсіп тұрысып отырамыз. Көрші деген енді шынында да ғажап жан енді. Ал енді қазір кезде жасырары жоқ, зәрине енді шындығын айтса, мына биік үйде тұратын көршілер тіпті бірін бірі білмей, танымайды жатады. Енді 100% демей, менді 90% бірін-бірі танымайды десем, артық айтқан емес. Туыстарымыз, таныстарымыз, інілеріміз тұрады ғой. Соның айтсақ, ой, қайсы бірін танисың дейді, тәртін жұмысқа кетеміз, кешке кетеміз, келеміз дейді. Бұл деген енді адамдардың арасында мейірімділік, ізеттілік, қайырымдылық кішкене азайып бара жатқаны ма деп ойлаймын да. Адамның қандай екен сәлемнен деп, тіпті танымаған жағдайды да мен кейде таныстарым айтам, әй, ол амандаспаса да аманды сен бастасаңшы. Енді ана лифтіде келе жатсаң да, әлі кіріп бара жатқанда сәлеметсіз бе деген ассалаумағалейкум деп сәлем берсең, сәлем деген енді адамды елдіретін ізеттілікке, ішіне адамға жылылық ұялатады ғой. Сіз енді өзіңіз айтып тұрсыз, өте тату тәттісіз. Жаңағыдай өзіңіздің сырласыңыз, ініңізде сыйласып кеттіңіздер деп. Осы мерекелер бар, қазақтың керемет, Құрбан айт мерекесі бар, Наурыз мерекесі бар, жаңа жыл дейміз. Бір-бірлеріңізді үйлеріңізге шақырып, құттықтап жатасыздар ма? Ой, Құдайға тәубе, Наурыз мерекесі. Енді біздің туған туыстар бәрі келеді ол Наурыз, Құрбан айтта. Енді міне мен ес білгелі, атанамнан ес білгелі, Құрбанды міне 64-тен бе, 60. Енді 5-6 жаста білмейтін шығармын, содан бері құрбан шалып келеміз өзі. Сонда көрші қолаңымыздың бәрін шақырып, олардың үйіне тіпті алыстан қонақ келсе, жаңағы Мәншүк, жаңағы Сұлтан айтып отырған Жүкең, Айтжан, біріміз-біріміз, ой, шәке келіңіз, үйге құдалар кеп қалды, немесе мен келсем, біздің үйге кісілер кеп қалды, ішінде болыңыз енді, бөлісіп жейік деген сияқты, оның өзі бір мейірімділік. Өзі қарап отырсаң, мәңгі ойлап тұрсаң, дүние шолақ екен, адамдар бір-біріне қонақ екен дейді ғой. Өмірде сыйласып өт, ағайын-ау, өмірдің бәр қызығы солақ екен деп, соған ол қарағанда бұл көршің менде, досың менде, туысың менде араласып жатқан қандай ғанибет. Жаңағы қазақта бір жақсы сөз бар, Зәрине. Баптамаса тұлпарда ат болады, ұстамаса пышақта тат болады дейді. Бірге туған ағайын араласып келмей қойса, одан туған бала да жат болады дейді. Тіпті көршің тұрмақ, бірге туған ағайынның өзі айлап 5-6 ай келмей, бір жылда, екі жылда бір келіп алыс қаладамын деп жатса, соның өзі жат болып бара жатырма деп ойлаймын да. Сондықтан береке бірлік, бір шәугім шайдың өзі адамды жақындастырады. Көршің сенің сырласың, жақын досыңа, қызығыңды, қуанышыңды бөлінеді. Таяуда мен елге барып,
той жасап келді, қайын сіңілім сәттенің қызын ұзаттық. Сонда таң қалғаным әлі ауылда сол сақталған енді, қалада болмаса да жылқы сойылып жатыр. Екі шақтағы көршімізге бананың қазын айландырып жатыр. Қазан ошақта келіндер етті пысырып жатыр. Ана жерде бауырсақты жасап жатыр. Ана жерде бір екеуі люба бастаған, пәрзия бастағандар тортын пысырып жатыр. Ішімнен ойлап отырмын, менде 20 жыл болды, бізде қалалық болып кеттік қой, мына жаққа кеп. Әлі ауылда сақталған екен, мына берекені қарашы енді. Деп жатырмыз, әгінің бәрін дайындап, кәпемізге апарып, бәрі сол үш күн бойы құда күту, жаңа келінді қызды ұзатып жатыру, соның бәрі көрші қолаңның арқасында өтті ағайын туыстар, бірге туғандар бәріміз жиналдық, бірақ та сонда да ана көршілердің қызметі өте жоғары. Сол тойдан кейін көршілерді жинап, рахметін айтып, мынау құдалықтан келген деп сый сипатын беріп, ауылда бұл сақталған. Енді өкінішке орай қалада енді ол жайында өте мақтан алмаймыз. Қазір кафе деген жақсы болды, баяғыда палаткаға тігіп, өзіміздің тойымыз сонда болып, көршілерден ыдыс-аяқ жинап, бір күн бауырсақ пісіріп, саңызысын паплиін, екінші күн ыдыс-аяқ жинап, сөйтетін біз ғой. Енді сонда бәрі көрші қолаңның арқасында бітіп жататын. Алыстағы туысың, бірге туғаның келгенше, жақындағы көршің бәрін жасап, етіңе дейін асып, серіңе дейін сауып, қазғартасын айландырып, бұның өзі бір қазақтың береке бірлігінің, көршінің туыстан да жақын екендігін дәлелдеп отыр. Сол таяуда ауылға барғанда, әй ауылда әлі сақталып қалған екен, ау деп қуанып, кішкене марқайып, сондай жақсы болып қайттым да осы Наурыз мерекесінің алдында. Енді сондықтан осы көршілерім Мәншік, Сұлтан, Айтжан, әсіресе бұрынғы 20 жыл болған көршім жаңағы Гүлсім тәтені сағынып, Бескала Мәмина деген Монғолиядан келген жақсы әдет деген жолдасы бар. Осы енді күн аралады демеймін, айына бір, екі аптада бір амандасып, телефонмен сөйлесіп, шәке, мен сені сағындым деп қояды да, келсеңші енді бір шай ішіп сырласайық деп, оны мен жақсы 10 шақты жыл көрші болдық. Сол шеттелден аңсап елім деп келгенде, жаңағыларды біз құшақ жая қарсы алып, көршіміз туғандай нетіп, әй міне 5-6 сер қой, осын өзің сауып, балашағаң тойып жатсын, елім деп келдің қой деп, құшақ жайғанымызды әлі ұмытпаймын деп келгенде айтып, той домалақта соны еске алып жатады, оның өзі бір ғанибет екен. Әрине. Адам арасындағы сыйластық. Сондықтан да енді көрші деген енді Құдай қаласа өзіңе де бір керемет жақсы көршіні тілеймін. Біздің жолымызды берсін. Кейін енді тұрмысқа шыққанда қай жерге барасың, қандай көршіге кезігесің. Сол келін боп түскендегі менің әлі ойымда сол ботапайым әсіресе. Тумаса да туғандай, міне мен 40 жылдай болып қалды, сол апаймен керемет араласам. Сол алғаш келін боп түскенде шақырып, отқа келінің жолы деп, содан ішімдегіні бөлісіп, күні бүгінге дейін Ботагөз апаймен де керемет араласып жатамыз. Күлғайша, Нұрбәну, соларды сағынып еске аламын. Мына жасың келген сайын, сол жас кездегі көршілеріңді аңсайды екесің, әгі общение күріктеп жатады ғой орысша. Сол дұрыс екен, мен қазір қалада тұрған мен балам айтып қоям. Ынтымақ деген ауылда бір 14 жылдай тұрдық. Әй балам, сен үйленіп алсаң, осы соған көшіп барайықшы. Мен қайтадан деймін де, қаланың шеті қазір бәрі жағдай бар, условия бәрі, газ бәрі бар. Себебі мен ол жерге 40 жаста келдім де, бәрі бала шаға таниды, тойдыма менсіз өтпейтін, Наурыз кеші менсіз өтпейтін. Оны аңсаймын да, себебі кәртеген сайын мына араласқанды өзің қатарласты іздейді екенсің. Қазір жақсы үйде отырмын, жағдайым жақсы, айналам бір біраз орыс көршілерім бар, бір жалғыз қазақ, жаңа айтып отырған жүкеммен айтшы. Ал енді ана ынтымақ жаққа барып, түсе салғаннан көшенің ана бұрышынан, мына бұрышынан апа қалғалай деп жастар. Ой, шәкеге қалдың ба деп өзім қатарластар. Сонда аңсаймын да, бәрі бір кәртегенде кішкене қазақи ауылда тұрған. Дұрыс па дейм. Ұлттаңдайсыз ба көрші? Жоқ, енді ұлттаңдамайым ғой. Кішкене енді бәрі бір қазақ болып жатса, енді ол әр ұлт өзіне тән ғой енді. Орыстар көршім бар, сонда ой, у вас вечно қонақ. Шаршамайсыз деп қояды. Туған күнде келеді.
ағаңның туған күні, баламның туған күні, Наурыз мерекесі, праздник. Соның бәрін дегесі, олар дейінді ондай жақ кішкене азау ғойын жасырып жабары жоқ. Ұлт таңдамай, бірақ көршінің енді өзіңе лайық болғаны әй шіркін жақсақ. Сондықтан ынтымақ ауылымды аңсап қоямда. Сол ынтымақ ауылына бір өзіңізді сәлемдемеңізді айтыңызшы. А? Көріп отырған шығар. Ынтымақ ауылындағы Күлімжан, Бақытгүл, Сұлтан, Мәншік, Күлбәршін бәріңді сағынам, бірақ апта сайын көріп тұрам. Екі-үш күнде бір барып тұрам, қонаққа шақырам. Балам айтам ғой. Әй, мына жерде неткенше сол жерден кейде бара алмай қалам машинені. Екі диплом алғанша, екі айлық права алмаппын деп өкінемін осы күнде. Бәрі жұмыста ғой, кетіп қалады. Кейде жете алмай қалам. Сол кезде айтамын, әй, ынтымаққа үйленгеннен кейін көшеміз балам. Иә. Деп қоямыз. Ынтымақ деген тиіп тұрған жер ғой. Тиіп тұрған ауыл ғой. Енді пригород газы бар, условия бар, бәрі жағдай бар. Рестораны бар, садигі бар, мектебі бар. Ресторан дедіңіз ғой. Иә. Бәрі бар тойды маңға жақсылық. Тамаша Шәріп апай. Сізге рахмет студиямызға келіп. Шынымен де осы көршілердің қандай тату тәтті болу керек екенін айтып бергеніңіз үшін. Шынымен осы үлкен кісілер тыңдаған кезде көршілердің нағыз көрші болғанын шынымен байқаймыз. Өкінішке орай қазіргі заманда ондай емес, бірақ бәрі де біздің қолымызда. Бүгін барып көршімізге жеті шелпегімізді неге апармасқа, бауырсағымызды, ауыз тиегімізді. Өзімізді бірінші шақырмасқа. Өзімізді, иә, өзіміздің үйімізге неге шақырмасқа. Шынымен айтасыз, бір ғана кесе шайдың өзі адамды жақындастырады. Жақындастырады. Сонда білесің, қасыңда кімнің, қандай адам тұрып жатқанын. Шәріп апа, сізге көп-көп рахмет, аман болыңыз, ынтымақ ауылы жасай берсін. Рахмет, рахмет. Саған да жақсы көрші, бақыт тілеймін. Рахмет. Рахмет. Көрші адамның күнделікті өміріне, ел мен араластығына, жақсы жаман істеріне, пейіліне, адамгершілігіне, тағы да басқасына бірден бір куә болатын адамдар. Көршілердің куәгерлігі ақырет үшін де аса маңызды болып есептеледі. Демек, жақсы жаман екендігіміздің өлшемі көршілерімізден белгілі болатын ескерудің мәні зор. Ал тамақтың дәмді не дәмсіз болу, оны жасаған адамға байланысты. Ал біздің аспазымыздың тағамы әрдайым дәмді болады. Оған өздеріңіз куә болыңыздар. Кезек ас мәзірінде. Сәлеметсіз бе, Оспан? Саламатсыз ба, Зарина? Бүгін біз қандай тағам түрін жасаймыз? Бүгін біз көрермендерге ұсынатын тағам, ол тәтті тағам профитроли. Тамаша. Профитроли. Профитролиді әзірлеу үшін бізге қажет жұмыртқа, төрт жұмыртқа, шоколад майы, сары май, қойытылған сүт, ұн. Тамаша. Профитролиді жасау үшін қамырдың қайнатылған түрі керек, иә? Қамырды қайнат жасаймыз, қамырды. Заварной тесто деп жатады, иә? Заварной тесто. Тамаша, неден бастаймыз? Ыдысымызды қойып, бір стақан суды қайнатамыз. Оған... Астымыздағы отымыз қаншалықты мөлшерде болу қажет? Ол су қайнағанша, қайнаған суға 100 грамм май саламыз. Сармайдан. Біздің суымыз қайнап болды. Өйткені, мына кішкентай қазанымыз ысып тұрды. Және біз қайнаған су салдық. Қайнаған су салдық. Май ергенше қайнатамыз. Сүт пен шоколад майын араластырып, крем жасаймыз. Тамаша. Сіз мысалы мынаны екеуін қосып, араластыра беруге болады мынаны. Мына кішкентай емес пе ыдысым? Одан кішкене тереңірегі. Мұнда ала беріңіз. Иә, осыны алайын. Бәсе. Әйтпесе мен қазір кремді жасаймын. Міне. Майымыз түгелді еріп болды. Қайнап жатыр. Енді мен бұған бір стақан ұн саламыз. Қайнап тұрған майлы судың ішіне. Қайнап тұрған майлы судың ішіне. Осылай бір стақан ұн алып. Шоколадтан жасалған майымыз еріп тұр, құрметті көрермендер. Сондықтан өте ыңғайлы. Оны салған кезде өз араластырып тұрып, аздап-аздап сала береміз. Иә, түйіршіктенбес үшін. Түйіршіктенбес үшін. Міне болды, Зарина. Осындай
мына жұмыртқаны жарған кезде миксермен араластыруға болады. Миксер жоқ болса, қолмен араластыратын арнай осындай венчик дейді. Венчикпен араластыруға болады. Оны өсіп ұстап көреміз. Жылып қалды жұмыртқамызға, жаруға болады. Бірден төрт жұмыртқаны жарамыз ба? Бірден төрт жұмыртқаны жармаймыз. Бір жұмыртқаны жарып ап, тез мезетте қосу керек. Араластыра береміз. Екіншісі. Мен сізге көмектесейін. Сіз жарып тұрыңыз, мен араластырып тұрам. Тамаша қамырымыз болып шықты. Енді мына арнайы қағазды алып, мына ыдысымызға саламыз. Енді қасықпен домалақ пішіндіріп, қасықпен салып отырамыз. Енді бүгінгі біздің бағдарламаны тақырыбы көршілер. Сіз жақсы көршісіз ба? Көршілеріңізбен араласып тұрасыз ба? Шыныңызды айтыңыз бірақ, Оспан Мырза. Айтқанда бар ғой. Көршілермен араласатын уақыт жоқ. Әрдайым жұмыстасыз. Әрдайым жұмыстан. Өткен мен таңертең ерте кетем, түн ішінде келем. Ең келіншегім араласады көршілермен. Жақсы араласады ма? Жақсы араласады. Тамаша. Осындай пішіндерге бөліп-бөліп саламыз да. Бәліш сияқты. Бәліш сияқты. Мен пешімізді алдын ала қосып қойдым. Оны 170-180 градусқа қыздырып ап, мына профитролімізді саламыз. Профитроліміз көтеріледі ғой, иә? Сонда іші қуыс болу керек. Жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, крем біз профитроли жасап жатырмыз әуелі. Хабардың соңынан, айдардың соңынан жалпы қамырды неден жасау керек екен қайталайтын боламыз. Ал кремін, құрметті көрермендер, шоколад майынан және қайнатылған сүттен жасаймыз. Сіз енді маған тапсырма беріп қойдыңыз, екеуін араластыр деп. Кремді дайындай береміз. Мен осылай дайындап қойдым. Мынау кондитер қабы болады, крем салады, немесе шприц деп аталады, кондитерлік сонымен салуға болады. Енді тіпті үйде жоқ болған жағдайда? Жоқ болған кезде мынандай қатты қағазды алып ап, осындай күшілі бір дорба жасап, ішіне мына кремді саламыз. Салып жүреміз. Жетеді қос. Осы жете ма? Сүріп алайын. Кремімізді. Құрметті көрермендер, 15 минутымызде таяп қалды. Біздің профитролиымыз дайын болған сияқты. Профитролидің қамыры. Қамыры. Қаңқасы. Енді сарғайғанша сәл күте тұрамыз. Әдеттегі де сізге айтып кеткендей, ішіндегі кремін жасау үшін бізге осындай арнайы қалтаға жет. Қалтаға жетті, егер ондай кондитерлік қалтаңыз болмаса, Оспан Мұрза айтып кеткенде шприцыңыз болмаса, еш уайымдамаңыз. Мынандай қаңылтыр қағазға, жылтыр қағазға, фольга дейміз, осыны орап, жаңағыдай бассаңыз. Бұны тіпті салафанға да жасауға болады. Бірақ салафанда профитролға қалмайсыз ішіне. Кремді ішіне қарай жүйеру. Сол үшін сырты қатты болу керек. Тамаша. Профитролиміз дайын болды. Оспан Мырза, біздің уайымдағанымыз қамыр бола ма, болмай ма деген жаңағыдай уайымыз болды ғой. Болып шықты. Тамаша, тамаша көтерілді. Мінеке, бұның іші қуыс е? Іші қуыс. Тамаша үлпілдеп тұр. Дайындаған кремімізді
ар профитролдың ішінде бір жақ шетінде тесіктер болады. Сол тесіктен былай крем жібереміз. Тамаша. Ақындап алып қағаздан. Үстіп тісімізге қоямыз. Сәндік үшін қант ұнтағын сеп қойға болады. Керемет. Не зарина, профитролиміз дайын. Құрметті достар, егер ашыны менде қайнатылған қамыр сізге қиын десеңіздер, мен де сөйтіп ойлағам негізі. Профитроли жасау өте қиынды. Еш қиындығы жоқ. Жалпы бүгін бізге Оспан Мырзаның көрсеткен мәзірі өте жеңіл екен. Тек қана біздің мәзірге, біздің жасалу барысын қадағалап, тура солай ғып жасасаңыз, мінекі осыны үлпілдеген профитролиңіз дайын болып шыға келеді. Шынымен де үлкенді де кішіде қуантатын тәтті тағамның түрі. Шаймен ішкенге қандай керемет, жалпы қонақ күткенде де дастарханның сәні болатын керемет тағам түрі. Оспан, сізге әдеттегіде көп-көп рахмет. Ал біз құрметті көрермендер шай қойып, қазір шай ішеміз және келесі қонағымызбен сұхбат жүргіземіз. Астарыңыз дәмді болсын. Ата бабаларымыз, атың жаман болса, сатып құтыларсың. Көршің жаман болса, қайтып құтыларсың деп өмірлік тәжірибелерінде де үй алмай тұрып, кіммен көрші болатынына мән берген. Дәл осы тұста жақсы көршіге қандай адам жатады деген сұрақ туындауы мүмкін. Оның жауабын келесі қонағымыздан сұрап көрейік. Таныс болыңыздар, журналист Сәкен Орынбасарұлы. Қош келдіңіз Сәкен студиямызға. Өзіңіз қандай көршісіз? Енді әрің өзім жамандыққа қимайды ғой, сондықтан өзімізді жақсы көрші болды деп ойлаймыз. Осы ауылға қазірде барсақ, көршілерімізден аңқылдап, амандасып, жарқылдап сөйлесіп жатамыз. Балалық шағымыз солардың да көз алдында өтті құдай көршілеріміздің. Қазақта көршіні құдай қосады деген бар ғой, сондықтан қоңшылас кісілер ақ жарқын көңілді, ақ пейілді. Енді арасында бала кезде болды, мәселен, балалармен ренжісіп, шексіп, қайтып достасып жатамыз. Өйткені балалық қой. Иә, балалық бір жағы ершексіп, бексіп деген бар ғой. Сондай жағдайлар болып тұратын. Бірақ бұның бәрі көршімен арасын бізде кері итерген жоқ, керісінше одан сайын татуластыра түсіп отырды. Сондықтан жақсы көрші болдық деп ойлаймыз. Болдық деп өткен кезеңде айтып отырсыз. Ал қазір қалада тұрып жатқаныңызға енді көп жыл болды. Енді аса көп бола қойған жоқ, бірақ соңғы жылдар. Қалада көршіңіз бен қалайсыз? Енді қалада шындығын айтқанда жаңағы көшпенді қазақтың ғұмырын кешіп жүргендердің біріміз ғой, сондықтан көрші таңдап та үлгермейсің өз кейде. Қазірде мысалы көршілеріміз көбінесе орыс ұлтының өкілдері, көп қабатты үйде тұрып жатқан жерімізде, сондықтан анда санда ары өтіп баратып, бері өтіп баратқан кезде здрасте деп қоясыз ба? Здрасте айтады. Мен сәлеметсізден айтып қойым, бірақ енді тап ауылда көршілер ұқсап, арқа жарқа бірімізге кіріп, шайымыз ішіп, әңгімемізді айтып жатқанымыз жоқ. Бұл шындық. Осы неге деп ойлайсыз? Қазіргі заманда шынымен де жаңағыдай татуласып, көршімен көрші болып, сыйласып, құдай мен көршіні құдай қосады деп жатады. Осы тұста неге қазір көршілермен тіпті қабырғаның ар жағында кім тұрып жатқанын өзің білмейсің? Шыны керек, қазір сондай заманға тап болдық қой. Неге деп ойлайсыз соның барлығы? Адам өзгерді ме, заман өзгерді ме, сенімділік жоқ па, қызығушылық жоқ па? Енді заманды құрайтын адам ғой, сондықтан бәрі адамға байланысты шығар. Әлде де көршілік қарым қатынасты, сыйластықты сақтап отқандар әрине бар. Бәрін бірден сыспасуға болмайды. Көршілікті сақтап өткендер де бар, оны аттап өтетіндер де бар. Дегенмен егіз тамыр ауылда, қалада да көршілер жақсы тұратындар бар, бірақ көбінесе енді бәлкім қаланың тіршілігі шығар жаңағы. Таңның асы кетеді, кештің басы келеді. Тіпті кей үйлерде шындығына келгенде көршісі тұрмақ, бала шағасы жұмыс басты әкесін немесе шешесін көрмейді кейде. Ол таңертең ұйықтап жатқанда кетеді, кешке ұйықтап жатқанда келеді, таңертең қайтадан, сондай күнделікті өмірдің несі де.
Сондықтан меніңше кейде бұлған көбінесе өмірдің ағымы қаладағы мойын бұрғызбайтын секілді біріншіден. Ал енді екіншіден кей жағдайда жаңағы үйлерін биік тоғалдармен қоршап алып тұрып жататын кісілер де болады, араласпайтындар да болады әрине. Ол енді білмеймін, бір жағы сенімсіздік бар шығар адамдарда жаңағы көршісіне деген. Бір жағы мынау өткенде мәселен жақында осынау қаланың жоғары жағына барып Оспанов көшесімен көтерілгенде бір жерді іздеп жүріп бір районға кіріп кеттік. Сонда тас қамалдар жаңағы тартар көшелер биік биік тас қамалдар. Жөн сұрайық десек адам жоқ та мәселен. Сонда жерге қарап отырып ойлайсың, сол кезде ойыма мен бірінші келген ой осы кісілер бір бірімен көрісіп араласам екен деген ой келді. Жаңағы қазір көршісімен сондай жаңағы ұлы Қытай қорғаны сияқты қорған салып тастап тұрып жатқан адамдарға қарап кейде адамның жағдайының жақсы болғандығының өзі өзінде барының бар нәрсенің бар болғанының өзі адамдарды алшақтататын секілді. Өйткені ол алыс беріс көршілердің арасында бұл жай ғана керек нәрсені сұрап алу беру емес, бұл қарым қатынастың бір несі да нышаны. Мәселен ауылды білесіз ғой, есік ашық көрші ананы сұрап келеді, балтаны сұрап келеді, бір нәрсені сұрап келеді. Сіз одан біріне сұрап барасыз, осы арқылы қарым қатынас. Жеңгелер бір бірімен, келіндер бір бірімен. Қонақ келсе алыстағы ағайын үйінде келінін көр, жақындағы жаңағы көршілердің әйелдер келіп көмектес, мысалға таңның атысы күннің басы, сөйтіп жататын жағдайлар бар. Сондықтан енді айналып келгенде меніңше адамға байланысты ол. Ол 21-ші ғасыр болсын, 19-шы ғасыр болсын, адамның пейіл түзу болса, мейірімі түссе көршісіне сыйласуға болады. Қазақилық жоғалып бара жатыр ма? Неден бастауымыз керек? Мүмкін мен өзім барып жаңағыдай көршілерімді үйіме шақыруым қажет па? Ол енді көршіңіз жаман болса, меніңше оны жата жатып жаман деп керен алып қашып кетудің не қажеті жоқ мәселен. Жаңағы қойын қолтық күнделікті арқа жарқа араласа алмаса да тым болмаса сәлемін түзу болу керек көршімен. Тым болмағанда амандық түзу болып арасында хал сұрасып жаңағы рет келсе бас сұғып әрине шаңырағында. Ал енді жаңағы қойын қолтық аралас жататындар ондай болып жатса адамның бәрі әрине ол құба құп. Өйткені отбасы шағын мемлекет, қоғамның негізі отбасыдан басталады дейміз. Ал енді отбасының өмірінен көршімен қарым қатынасын бөліп қарай алмаймыз. Сондықтан көршімен тату тұру керек қай кезде де деп барша қазақтарды елді соған шақырар едік. Қазақ айтады ғой, үй салмас бұрын қоңсыңды сайла дейді. Енді жаңағыдай сіз айтып отырған нәрселер бір жағы сөз бар ғой қазақта, жаман атқа жал бітсе жанына торсық байлатпас дейді. Жаман адамға мал бітсе қасына қоңсы қондырмас дейді. Жаңағы айтып жатқаным адамның жағдайын кейде жақсарғаны, қысқаша айтқанда тойып секіргені сондай бір айналасына кері әсерін беріп жатады. Ол рас. Шынымен де ешкімге жаңағыдай есік ашпай, баяғыда мысалы кетер кезде, бір жаққа кетер кезде тіпті үйдің кілтін де беріп жіберетін. Гүлге су құйып тұр, жаңағы мысыққа тамақ бер деген сияқты, жалпы краным жабылды ма, ағып кеткен жоқ па, ертеңгі күні иә, міне саған кілт деп жаңағыдай сөйтіп тапсырып кететін. Сенімділік бар болатын. Қазір кілт түгіл әр жерде камера тұр. Сен жаңағыдай менің есігімнің қасынан өттің ба, өткен жоқсың ба, сәлем жоқ, жаңағыдай шай жоқ, сәлем бар болса тек қана сәлеметсіз бе дейсің де, мынау қай көрші, біздің көрші ма деп жаңағыдай түрінде танымайсың мысалы үшін. Шынымен де мүмкін адамдардың қалалық өмірі, таңертең жұмысқа кетеміз, кешке жақын келеміз, ол көршімен араласатын уақыттың жоқтығы да шығар. Демалыс күндері өзіңнің әйтеуір отбасыңды көрсең болғаны мүмкін содан шығар. Бірақ құрметті көрермендер, шынымен көрші деген сөз өте қасиетті сөз. Өйткені өмір бақи болмаса да бірнеше жылдар бойы қасыңызда тұратын адам. Тұз болсын, нан болсын, кейде тіпті өзіңе қажетті орындық жетіспей жатады. Мысалы қонақ келген кезде орындықты да жаңағыдай беретін, шын пейілмен өзіңнің қуанышыңа да қайғыңа да ортақ болатын ол көрші ғана. Сондықтан да көршімен әрдайым тату тәтті өмір сүрейік. Сізге көп-көп рахмет, студиямызға келіп осындай керемет әңгімеңізді айтқаныңыз үшін рахмет. Жақсы көрші бола білу көңілдің
әрін, тіршіліктің, нәрін, өмірдің сәнін келтіріп, адам жанына шуақты сезім ұялатады. Айналадағы ел жұртпен жарасымды сыйластық, өмір сүруге деген құштарлықты арттырады. Көп жағдайда жақсы көрші туыстан да артық саналған. Бірігіп көтерген жүк жеңілдегендей, қуанышың, тойыңды көршіңмен бөліскенге не жетсін. Бұрын апа-әжелеріміз киіз басып, кілем тоқығанда да осы көрші қыз-келіншектердің, кемпірлердің көмегіне жүгінді емес пе? Олай болса, әрбір істі ауызбіршілікпен атқарайық. Ал біз кезекті қолөнер айдарына береміз. Сәлеметсіз бе, Венера? Сәлеметсіз бе. Бүгін біз не жасаймыз? Бүгін біз мынау өзіміздің қолданатын алғыда бір өзіміздің затымыздың бір бөлігі болып кеткен сырғаны жасаймыз. Тамаша. Сырғаны өз қолымызбен жасап, мынау жазға киімдерімізге сәйкестіріп, әркім өзі істеп алуына болады. Мысалға, мынау бізде сазбалшық дейміз, глинадан жасалынған, ол түрлі түсті. Жаңағы саз болғанда кәдімгі ермек саз сияқты, бірақ қатып қалатын. Қатады, уақыт өте өзі қатады. Сол қатқанда бізге тиімді, біз өзімізге қалаған пішімді шығарып, бұл жаңағы химиялық заттармен қататын қылып жасалынған. Енді бұны біз өзімізге қалаған түске сырға жасап көріңіз. Пішіні қандай сізге ұнайды? Енді домалақ болу мүмкін. Домалақ болу мүмкін, сол домалақ жас шығар. Жазға арналған. Біздікі енді мынандай ілініп тұратын сырға болғандықтан қазір енді ойластырайық, фантазиямызға байланысты. Міне осылай жасасаңыз, егер де домалақ сырға болатын болса, былай жасаймыз. Сізге тіптен домалақ керек еді. Домалақ сырға жасап көрейік. Екеуін пішінің бір сегіліп, және сары түсті де қолдана отырып, сары түс. Мұны өте жұмсақ бұл. Не істеп жатырсың? Сырға жасап жатырмын. Қандай жақсы. Міне қараңыз, біреуі былай болсын. Бұны да домалақтап, мынау тәрізге, мынаған қалай жасалғанын көрсете кетейік. Ортасына жапсырсақ. Тегістеп пішін шығарып аламыз. Енді мен көк түсті қояйын үстіне. Түрлі түсті сырға. Жаз мезгіліне өте жақсы. Міне. Бір қарағанда балалармен де жасасаңыз, қыздарыңыз болса, кішкене бой жетіп қалған. Солармен жасасаңыз болады. Мысалға бізде мынандай түрлі түсті моншақтар бар, омен де әрлесек болады ортасына. Енді баса беріңіз. Ал енді мынау нені шығарып алу үшін мен қараңыз бұлай жасап көрейін. Міне. Осы дәл осы күйде қатып қаладымын. Жай ғана бұны пышақ пен, иненің көмегімен әртүрлі нәрсемен істесеңіз болады. Тамаша. Міне. Құрыңыз. Мен жасап көрейін. Қалаған. Венера ханым, біз осылай зергер болып кетпейік. Сырға жасаймыз деп. Зергер болу үшін өте көп еңбек ету керек. Бұнан бұл затпенен зергер болуға ерте. Енді ортасын салыңыз жасыл түстен. Әрине бұны кепкеннен кейін салсаңыз. Қараңыз, мына жерде бұл жұмсақ болып, бізде икемге келмей жатыр.
Ол қанша уақытта кебет? Бір-ек сағаттағы кебет бұл. Өзіңіздің шыдамдығыңызға байланысты тез ақ кебеті. Міне. Міне біреуі, мына бұрынғы болса. Осы қазіргі үстерін әртүрлі қып таңдауға болады бұл жерде. Және бізде... Тағы да жабыстыруға болады, е, мұндайларды? Бізде бұл кеппей тұрып, біз бұған тағы да мұндайды қоссақ болады. Жылтырақ. Бұл тіптен әсемдік береді. Бұның түстерін енді шілей бұндай жарқыратып алмасаңызды, басқа қалаған түстерді алуға болады. Міне осындай болып біздің сырғанымыз. Шыға келі, шыға келі. Мынаның ішінде бізде. Міне көріңіз. Неше түрлі моншақтарымыз бар. Осы моншақтарымыз әшекелеуге болады. Тағы да мінеке. Бұл өзіңіздің талғаныңызға қарай болды. Бұл бірденен қатып қалады кейін, кепкен кезде басқаша. Береді. Мінеке. Енді бұның ілмегін жасайық, е? Ілмегін жасайық. Бұны негізінде кепкенеген жасаған әбден дұрыс болады. Бұл ілмекті. Егіз мен көмін кеші білейін. Енді бұнан өткізіп аламызды. Бұл жерде қысқыштың көмегі керек болады. Неше түрлі зат жасауға болады. Сондықтан да құрметті көрермендер, сіздер де бізбен бірге жасап көріңіздер. Біз сіздерге ең оңай үлгісін көрсеттік. Мінекей. Сырғамыз енді әр түрлі болды. Әрине, оны бір түстес қылуға болады, е? Бір түсті болады. Екі түстес. Оны тағы да неше түрлі түстері бар шығар. Қызылы бар. Өздеріңіздің киімдеріңізге байланысты. Мысалы, қазір бізде қызыл бар болса, мен өзіме, жаңағы кигеніме өте жақсы сырға жасау шедім. Бірақ өкінішке орай жоқ, бірақ мен осыны киіп көрейін. Жалпы, бұлай көрсеткен ол бір бөлек, ал жаңағы киіп көрсеткен ол екі басқа. Біреуін тағып көріңіз. Біреу, екіншісі. Мінекі? Міне. Құрметті көрермендер. Мынау менің сырғам. Мынау Венера ханымның сырғасы. Көрдіңіз бе, жалпы қиялда шек жоқ. Оған жылтырақ тастар қосам десеңіз. Жалпы мынандай сүйіп қоятын жылтырақ қосам десеңіз. Ренін өзіңіз таңдайсыз да. Мінекі жазға арналған өте жеңіл, өте оңай жасалатын сырғаны өздеріңіз, өздеріңіздің қолдарыңызбен жасай аласыздар. Сондықтан да біздің қолөнер айдарын үзбей көріңіздер, бізде қызықтар көп. Венера, сізге көп-көп рахмет. Әдеттегідей, біздің қолөнер айдарымызға келіп, көрермендерімізге өте пайдалы кеңестер айтқаныңыз үшін, жалпы қолдан жасалған оңай, тез және өмірге қажетті заттарды жасап бергеніңіз үшін көп-көп рахмет сізге. Сізге де рахмет. Халқымыз ықылым заманнан көрші ақсы, құдай хақсы деп көршісімен тату болған. Тіпті дауысы жеткен жердегі ауылды көршеткен. Ағайының аты озғанша ауылдасыңның тайы осын деп тілеген. Сондықтан көршімен тату болу деген ұғым аясында ұлты, сенімі, нәсілі, байлығы, лауазымы атақ дәрежесіне қарамастан сыйласу қажеттілігін ұғынасың. Бейбітшілік заманда ел жұртымыз аманда көршіменен тату тәтті өмір сүрейік ағайын.